Сеңгілдің сәйгүліктері. Оспанның ат көсемі қызыл көгі, белгілі жүйрік жайлы тізім көбі, киесі жануардың қонды мекен, елімнен жүйрік тұлпар үзілмеді. Ошын қарт атын айтса ақұратын, бір таңды әңгімемен атыратын, Ошыңның бапкер даңқын жұртқа жайып, көбештің мәшһүр еткен батыратын. Жылқының құлаң тектес арғы түбі, сәйкессе құсқа жеткен дәл күтімі, елімде неше алуан аттар өткен, ұқсаған құлагерге бар бітімі. Даланың қол үйренген бұл тарпаңы, қазақтың жуасытқан құлпарқаны, жүйрік ат иесіне көз қуаныш, азабын атқа шапқан ұл тартады. Екпіні кей жүйріктің аса қатаң, шабады тұяғымен жасап апан, баланың үстіндегі тақым ісіп күлдіреп ойлатын қосалақан. Жақсы аты ер жігіттің шын жолдасы, белгілі жарау кезде шырғынбасы, жорғаның өзім көрген көсемеді, кәсеннің қолға түстес сұр жорғасы. Кім сезер ажал саларын ноқтабарын, қараты шаруаның жоқтамағым, жануар күндік жерден қасқыр қуып, қатудың талқандаған оппағарын. Бетке алып сары жыраның көк қабағын, күш бітіп бойындағы тоқтабағын, жеткенде кіші қату қысаңына бес қасқыр шашып еді соқтағанын. Тозбаған аңызының айшық әлі, өмірдің опындырар кей сынағы, тағдыры қасқыр жеген өкінішті-ақ, бөгештің бәйге бермес бай шұбары. Жазықтай таумен тастың шапқан дөрі, Боркудың қамыс құлақ ақтан кері, Кәтештің су жорғайды құласы да, иілген садақ ұқсас қақпан белі, денесін тектіліктің қаны бойлап, шерықса еркелейтін салып ойнақ, Құсанның сараты да тұлпар еді, тұратын қылшығында сағым ойнап. Жаны әке малға деген жүрек ана, аз қалды ат қадірін білер аға, мұқаңдай ағамыздың маңдайына ат біткен күрең қасқа күрең ала. Манаптың үрең жүйрік алағаяғы, жұп-жұмсақ алақандай жалаялы. Толатын Абай айтқан ат сынына кигізер тымақты алшы бараяңы. Дарыса Қамбар ата май құрығы, үйірдің жүйрік болған тайғұлыны, атағын аян еткен дүйім елге қарагер айдау байдай сәйгүлігі. Жазылар көсілгенде тарғұлашы, күш бермес жұлқи тартса әлді басы, озатын аламанның алдын бермей Нұрмықтың құлаң түстес салғұласы. Жарасқан тал бойына жарағері, жануар әрі жүйрік, әрі әдемі. Аймақты талай мәрте ағалаған шалқұйрық Кәрімқанның қарагері. Бапкердің семинардай кер балағы, Алтайдың секілдеді кер маралы, болса да талапшылдау ақ иесі, болмайтын бап күтімнен кем бағалы. Әншінің ұшса ілесіп ақ қуғаны, жүйрік ат ер жігіттің шат думаны. Атбегі білгір маман қадылаға ғылыми еңбек жазған ат туралы. Туылған құлынында құбажонда, арқауы әңгіменің біраз олда, тайпалтқан науан сері күрең қасқа пырағы Рымқанның құла жорға. Айналар күн шыққанда бұғылғалы, өрісі тақыр жасаң судың маңы, аңыз боп дүйім жұрттың қалдесінде Шәлеспен Самарқанның бурылдары. Езуі ашы терден езіп көбік шабатын өз денесін созып керіп, Марданның құндыз түкті қыл қарасы жүретін жалғыз қара озып келіп. Туған жер, саңлақ, туған жер жәннаты, пай, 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 Баймұраттың ақжалаты, бапкерге жүйрік озса сол абырой, көңілін көншітпейді арзан ақы. Тараған ардатайдан түтіні көп, жүйріктің керек бірақ күтімін еп, ат озса кеуде жақтың, айтайын ел, қопатай жылқысының тұқымы деп. Бәйгенің басталарда дода бәсі жел сөзбен гуілдейтін ел арасы. Асқанның толқын жүріс тор жорғасы шаң тимес Шаймұраттың көк аласы. Талапқан тайпалтқанда күрең мініп, кететін аламанға рең кіріп, ерлердің көп белгілі ат бегеді, есімін жазу қиын түгел біліп, ат қайда Рақымның көк атындай, шаң қалған шашасына оратылмай, Ақбоздың Оспан мінген екпініне аңыз бар қалды деген оқ атылмай. Аймақты сеңгіл аты сан ағалап, ақтаған ел үмітін ала қанат, тойдозған кішігірім жүйріктер көп, таусарсаң қайсы бір санамалап. Жастық шақ өтті кетті қызығы бал, есімде түйдек-түйдек үзігі бар. Өрілген құйрық жалы жүйрік көрсе, ол түгіл ақай сынды қызығұмар. Белгісіз арғы түбі бергі тегі. Қажыған тойда бойын сергітеді, тебінер жаяу тұрып екі аяғын көрермен көңілге де жел бітеді. Бір ұқсап түрбі тартып нақ мергенге, сыншының ойы жүйрік бапкерден де, қазақтың қазақтығын шын танисың, көмбені шаңға көміп ат келгенде. Елден біз жаттан озық бақ салымы, жоқ әсте тағдыр қайтар дат шағымы, сәйгүлік біткен барлық босағаға, сеңгілден тұлпарлар патшалығы. Сеңгіл деген тұлпардың патшалығы. Өлең авторы Дәулетхан Әбілқайырұлы. Өлеңді оқыған Нұрлан Хасиханұлы.